Расулланыңга деген махаббат әлсіз болғандықтан қазіргі қоғамда пайғамбарымыздың бойындағы көптеген сипаттарды қазір қараланып жатыр. Пайғамбардың сақалы болған. Мен кеше ғана жақында батыста болып келдім. Сол жерде сұрауатын, қазіна салафит, вахаби бауырларымызды қалай ажыратасыздар десем, сақалдары болады олардың дейді. Балақтары қысқа дейді. Мен айтып отырмын. Абай атамыздың да сақалы бар еді ғой деймін. Абайда вахабис болғанда? Жоқ дейді. Неге вахабис деп айтпайсыз? Онда сақалы бар болса мен демейді. Кел арға мен өзім жауабын беріп тастадым оларға. Дұрыс айттыңыздар. Абайдың сақалы ол пайғамбардың сақалы. Қазіргі салафиттердің сақалы ол Мухаммед ибн Абу Вахабтың сақалы. Оның аржағында ибн Таймияның ғана сақалы ол. Ол пайғамбардың сақалы емес. Себебі пайғамбарды бірінші орынға қойған бауырымыз ешқашан ол сақал қойып алып пайғамбарға жат қылықтарды істемейді ешқашан. Пайғамбарға махаббат болмағандықтан пасуна дейді. Сүннетпен жүріп жатырмын дейді, бірақ қарасаңыз барып тұрған қоғамда фитна шығып жатыр. Дәл сол бауырларымыздың кесірінен қазір қоғамда не бір мәселелер көтеріліп жатыр. Не бір проблемалар бар. Бауырлар, пайғамбарға деген махаббат әлсіз адамдар олар. Солардың бір кітаптарын өткенде қарап отырсам, бүйтіп жазып қойыпты. Уақытысында әрине Мухаммед ибн Абу Вахабтың уақытысында соның жақтастарының бірі былай деп айтады екен. Өздері отырып әңгімелескен кезде айтады екен. Қолында біреудің таяғы бар екен, таяқ. Сол айтып жатыр елге. Ақыл айтқаны ғой. Менің мына таяғым дейді, Мұхаммедтен де пайдалы дейді. Неге десеңдер, Мұхаммед өлді, бұл жатыр қабірде дейді. Ал менің мына таяғым дейді, бұл таяқпен пайдалы нәрсені келтіре аламын. Иә, қой айдайсың, итті ұрасың, сен тістейін деп атса. Пайда келтіретін нәрсе ғой бұл дейді, таяқ дейді. Яғни Мұхаммедтен менің таяғым артық деген осындай сөздер айтып қойды. Ананы оқыған кезде субханалла енді жүрегім дүрсілдеп кетті. Не нәрсе ол? Демек пайғамбарға деген махаббат болмаған адам ғана сол сөзді айтады. Пайғамбарды жақсы көрмеген адам ғана мәулетті бидағат деп отыр. Бірақ адамдардың арасында қылмыс жасау ол бидағат емес екен да, ол сүннет екен ол. Адамдардың қанын ағызу, өлтіру, имамдармен сөзге келіп ерегісу мына жерге келіп алып. Адамдардың арасында фитна шығару ол сүннет екен да, ал Расулланың еске алып пайғамбарымызға салават айту не екен? Ол бидағат екен. Мысалы олар айтады. Сәйдина деген сөзді қосып айту бидағат дейді. Аллахумма салли аля сәйдина Мухаммад деп айтамыз. Мағынасы, Аллахым біздің мырзамыз болған, біздің көсеміз болған пайғамбарға сенің сәлемің болсын деп айтқан сөзімізді. Сәйдина деген біздің көсеміз деген сөз. Осы көсеміз деген сөзді қосып айту не деп атырлар? Бидағат деп атыр. Соны не деп айтайық? Үлкен ағаларымыздың атын атайық болғанда, біз біреуді аға дейміз, иә? Қажеке дейміз. А олардың айтып отырса, сонда атын атауымыз керек екен да оның. А оған құрмет қайда онда? Пайғамбар айтады, үлкенді сыйламағандар кішіні ізеттемеңдер бізден емес деп отыр Расулла. Бауырлар, міне, пайғамбарды танымағандықтан қоғамда олар көптеген осындай бүлікке кетіп қалды.